сіз білесіз бе жол харекеті қатнасушылары жол патруль қызметі өз өзара қатнасықларда қандай қоқларға ие өзбекстан республикасы министр кабинетінің екі мың 1 сегізінші жылы бірінші декабрьдегі тоғыз жүз жол патруль қызметі қызметкерлерінің жол харекеті мен өзара қатынастары әмде арналу құрылмалардан пайдалану тәртібі хақындағы реженің 18 ші бәнтіне көре жол хәрекеті қатынасушылары жол патруль қызметкерлерімен өзара қатынастарда төмендегі құларға ие жол патруль қызметкері тарапынен тоқтату тикарларын қағидалардың қайсы бәнті бәнтлерін бұзғанлығы хақында түсіндіру берілуін талап ету транспорт құралын тоқтатқан жол патруль қызметі қызметкерінен өзін таныстыруын қызмет қолығын көрсетуін һәм көкірек белгісін мәлім қылуын талап ету қызметті мобил видеокамерасы алып барып атырған жол патруль қызметі қызметкеріне хүжеттерді ұсынбау жол патруль қызметкерімен өзара қатнасығын өзіне тиіслі аудио фото haм видео құрылмаға тізімге алу жол патруль қызметі қызметкері тарапынен фото һәм видео түсірілімге алу қадаға етілген бейгілі бар аймақтарда қызмет алып бару жағдайлары бұнан тысқары осы ереженің 13-ші бәнтінде назарде тұтылған жағдайлардан тысқары транспорт құралы кабинасына шықпастан жол патруль қызметі қызметкерімене өзара қатынасқа кірісу істелген қағида бұзарлығы тізімге алынған арнаулы құрылма нәтижелерімен танысу құқықбұзарлық жағдайын анықтауда пайдаланылған арнаулы құралдардың салыстырма сертификаттарын көрсетуді талап ету құқықбұзарлық жағдай бойынша түсіндірулер беру тикарсыз тоқтатып тұрылмастығын талап ету жол патруль қызметкері тарапынен транспорт құралын яки ондағы жүкті сыртқы көзден кешіру процесінде қатынасу өзі тоқтатылған аймақта жол патруль қызметкері қызмет алып бару мүмкіндігі хақындағы дислокация көшірмесіменен сол орынның өзінде танысу яко арнаулы әләждер өткеліп атырған хақында орайлық мәлімлеме диспетчерлік қызметі Мәлімлеме диспетчерлік қызметтен малымат алу құқықбұзарлық хақындағы хәкімшілік баянлама рәсмілестірілгеннен соң жол патруль қызметкері қызметкерінің дислокация сақланып атырған сап бөлімі бөлімшесі бастығынан дислокация хақында жазба малымат беруін талап ету өзіне қарата рәсімдестірген хәкімшілік құқпызарлық хақындағы баяндама хәкімшілік құқпызарлық хақындағы іс үжеттермен танысу олардан өз есабынан нұсқа көшіру яқы оларды фотосуретке алу жол патруль қызметі қызметкерінің хәрекеттері яки хәрекетсізлігі ресмилестіріген хұқықбұзарлық хақында әкімшілік баяннама һәмде шығарылған қарар үстінен жоғары тұрушы ұйым яки судқа шағым ету өзі гуәсы болған хадисі хақында жол патруль қызметі қызметкеріне хақиқи мағлұматты баян етуі жол харекеті қатнасушылары нызам жүйетеріне белгіленген басқа құқықтарға да ие болуы мүмкін